Қайырлы достар, мына SMS айыр кісіден келіпті. Егер сол айыр кісі оқып отырса, онда ренжімеуіңізді сұранамын. Себебі бұл тақырып менің жекеме осы күнде өте көп келетін болды. Жігітімен де, күйеуімен де жыныстық қатынасқа түсіп жүріп, көтеріп қойдым. Бала кімнен деп SMS жазыпты. Бұндай жағдайда уролог сізге көмектесе алмайды. Мен тек қана, егер сіз көтермей жүрсеңіз, күйеуіңізде бір проблема болса ғана мен сізге көмектесе аламын. Ал көтеріп қойсаңыз, бала кімнен екенін тек қана ДНК-мен ғана анықтауға болады. Бірақ бір нәрсе айтқым келеді. Екі кеменің басын ұстаған суға кетеді демекші, бір күні күйеуіңізге ұсталып, арты жақсылыққа алып бармайтындығын әйел кісілер біліп жүрсін. Және де екі кісімен жыныстық қатынасқа түсіп жүрген адам, бұл жыныстық қатынаста күйеуінен оргазм ала алмай жүрген әйел кісілер көбінесе солай істейді. Сол үшін жігіттер, жыныстық қатынаста міндетті түрде әйелдеріңізбен ашық сөйлесіп, сізге ұнамайтын нәрсені, оған ұнамайтын нәрсені талқылап, жыныстық қатынасты одан да күшті қылуға болады. Себебі әйел кісі жыныстық қатынаста оргазм алмаса, ол басқаны іздеуге тырысады. Сол үшін жігіттер жыныстық қатынаста мықты болайық.